Остеохондроз буынаралық сіңірлердің бұзылып, зақымдануынан пайда болады. Бұл дертке көбінесе 35-40 жастан асқан адамдар жиі шалдығады. Аталған ауру мойын, кеуде, бел омыртқаларында кездеседі. Тірек қимыл аппаратының бұзылуы, қимыл қозғалыстың аздығы, артық салмақ пен компьютер алдында ұзақ уақыт отыру остеохондроздың басты себептері саналады. Мойын остеохондрозы желке мен бас ауруы, қол бұлшық еттерінің жансыздануы және арқа тұсының шаншуы арқылы байқалады. Ал көп адамдарда кездесетін арқадағы ісік те осының салдарынан пайда болады. Мұны көп адамдар арқаға тұздың жиналуы деп қателесіп жатады. Негізінен бұл мойынның 7-ші омыртқасының май басуы салдарынан пайда болады. Ісінуді остеохондроз дегеннен гөрі эстетикалық ауытқуға жатқызған жөн. Мұны оқалау және түрлі жаттығу жасау арқылы кетіру керек. Ал кеуде остеохондрозы кезінде жүрек ауырып, тыныс алу нашарлайды. Оның үстіне шыдамсыз арқа ауруы да байқалады. Егер жыныс мүшелері мен сегіз көз маңының ауырсынуы жиі мазалайтын болса, бұл бел остеохондрозының белгілері. Оны емдеудің бірден бір тиімді әдісі арнайы мамандардың нұсқаулығы бойынша жаттығу жасап, жүйелі түрде спортпен айналысу. Бұдан бөлек, дәрі-дәрмек ішіп, екпе жасау және физиотерапия арқылы айықтыруға тырысамыз. Ал бұдан еш нәтиже болмаған жағдайда операция жасауға мәжбүр боламыз. Дегенмен қандай жағдай болмасын, дәрігердің нұсқаулығынсыз ем қабылдауға болмайды. Шара қолданбаған жағдайда омыртқаралық жарықтар, есту, көру қабілетінің төмендеуі мен жамбас ісуі құяң ауруларына шалдықтырады. Сондықтан дер кезінде дәрігерге көрініп, ем қабылдағаныңыз жөн.